Шымкент қаласының дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Бауыржан Тұманбаев 2021 жылдың 9 айында жүзеге асқан жұмыстардан хабардар етті. Басқарма басшысы қалада дене шынықтыру және спортты дамытудағы негізгі 3 бағыт бұқаралық спортты, спорттық инфрақұрылымды дамыту, жоғары спорт шеберлігі бойынша жұмыстардың барысына тоқталып өтті. 2021 жылдың 6 айында дене шынықтырумен және спортпен жүйелі түрде шұғылданатын азаматтар саны 340305 адамды құрады. Бұл көрсеткіш өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 0,6% артқан. Бұқаралық спортты дамыту мақсатында жоғары және орта арнаулы оқу орындарының студенттері және жалпы орта білім беру мекемелерінің оқушылары арасында Шымкент жастар лигасы спорттық іс-шарасы басталды. Шымкент қаласында спорт секцияларында шұғылданушылардың санын арттыру үшін тиісті инфрақұрылымды және қосымша жұмыс орындарын көбейту мақсатында спорттық үйірмелерді жан басына шаққандағы қаржыландыру іске асырылуда. Биыл қалада 4096 балаға 71 спорт түрінен тегін спорт секцияларын ұйымдастыру үшін жергілікті бюджеттен жан басына шаққандағы қаржыландыруға 339,8 миллион теңге қаржы бағытталды. Мемлекеттік спорттық тапсырысқа бөлінген қаржы artsport.edu.kz ақпараттық порталына енгізілді. Нәтижесінде 65 кәсіпкерден өтінім түсіп, оның ішінен 38 кәсіпкер біліктілік іріктеуден өтті. Біліктілік іріктеуден өткен кәсіпкерлер 14 спорт түрі бойынша 12188 өтінім берген. Қазіргі уақытта ата-аналардан жалпы 9615 балаға өтінім түсіп, 9122 баланы жаттықтыруға келісімшарт жасалды. Спорттық секцияларда оқушы 9 сабақтар жүргізілуде. Перизат Ортай, Нұрлыбек Берікбай, жаңалықтар.